Бүкіл қазақ елінің көзінше еркек емессің, еркек емессің деп намысыңа тиген. Қалай шыдайсың? Сен қалай дәлелдейсің еркек екендігіңді? Қалай дәлелдейін? Қалай дәлелдейсің? Қалай дәлелдейін? Маша апай, Маша апай. Енді қалай дәлелдейсің? Аты кім еді? Маша апай ма? Маша ханым деп сөйле, Шәкен. Мен тілім келмейді, Маша апай дей берейінші. Маша апай, қалай дәлелдейін? Еркек екенімді қалай дәлелдейін, Маша апай? Не қылайын? Тыр жалаңаш жүгіріп өтейін ба? Жоқ, қалай дәлелдейін? Не қылайын? Жүгіріп өтейін ба? Сәбира, сен аузыңа байқап сөйле, Сәбира. Сен нағашыларың көріп отыр, ауылдастарың көріп отыр, ағайын, туыс, жұрт бар. Түнде еркек екендерін дәлелдей алмайсыңдар, дәлелдей алмайсыңдар дейсің, Сәбира сен. Аузыңа байқап сөйле, Сәбира. Сен ба мені сүндетке отырғызған, Сәбира? Немене бәле киіп ағасың, не анау? Жабана кіндігіңді. Мода ғой қазір. Мода болады, қарын бар, мода болмайды, қарын бар ғой, айналайын, ау. Қарасай өзіңе. Менікі модный қарын ғой. Доктор, у меня проблемы. Что у вас случилось? Знаете, после расставания с мужем... О, все, это не ко мне. Начинается. Это не ко мне. А кому мне обращаться? К подругам иди. Бери вино, иди к подругам. Я тут при чем?